Өз тағдырының иесі, өз тарихының дүретушісі, мүлейлік жаратушысы Аллаяр Досназаров. Намон шансыз белгісі жоғалып кетуі мүмкін болған бір міллеттің жаса орнын белгілеу үшін күрес. Бұл Аллаяр Досназаровтың мәңгілік мәртлігі еді. 2020 жылдың 8 октябрь санесіндегі репрессия құрбаларының мирасын және де терең үйрену хамулардың естелігін мәңгілестіруге байланыслық қосымша әләжлар хақындағы Өзбекстан Республикасы президентінің бейлігі, қалқымыздың азатлығы хам еркілігі, келешек әулетлардың тыныш хамабадан тұрмысын тәмелеу жолында мардана күрес алып барып, өз жалыларын пыда еткен ата-бабаларымыздың естелігін мәңгілестіруде ең зәру болған құқы үжет болды. Солай етіп репрессия құрбаларына айланған ата-бабалар ісмін мәңгілестіру, ерлігін мақтаныш ету істеріне айрықша дұққат қаратылып атыр. Пайтақтымыздың көзал орыларының бірінде жайласқан Аллаяр Досназаров бюсті. Бүгін оның атырапы адамлар менен толы. Өйткені 20-шы ғасырдағы жәмиетлік саяси рауаждаудың жаңа шарайатларында Қарақалпақ мемлекетшілігінің тикарын салған ұлы жәмиетлік саяси һәм мемлекетлік іскер Аллаяр Қораз ұлы Досназаровтың туылғанына 125 жыл толды. Әйне ұсым нәсіп етпенен бұл орынға үкімет ағзалары, министрліклер, мәкеме шөлкемлер, сондай-ақ Қазақстан Республикасындағы бірқатар Қарақалпақ этномәдени орайларының ағзалары, жаслар һәм кең жәмиетшілік уәкілдері жан болды. Салтанатлы еслеу кешесіне Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің басылығы Мұрат Камалов қатынасып, халқымыздың ардақлы перзенті Аллаяр Досназаровтың естелігі алдында бас иіп, гүл шеңберлерін қойды. Өтмішті халық келешегі үшін, еліміздің рауажлану үшін өз өмірін пыда еткен инсалар қатарында әлбетте ең әуелі Аллаяр Досназаровтың ісімін еске алу бұратлы іс. Себебі 20-шы ғасырдың бірінші ширегінде пүткіл бір міллет, халық тағдырында айрым тарихи шақсылардың қызметі шешуші болды. Аллаяр Досназаровтың атында тап сондай инсалардың қатарына мақтаныш пенен қоссақ арзайды. Аллаяр Қоразұлы Досназаров бабамыздың 125 жылға арналған кешесіне біз Қазақстан Республикасы Атырау қаласы этномәдени бірлестігінің атынан келіп отырмыз. Және ол жердегі өзіміздің отандас жерлестерімізден сәлемін алып келдік. Бірінші оразаларыңыз қабыл болсын, үрметті мұсылман бауырлар. Үлкен бір жаңалық Аллаяр бабамыздың осы жерге бізге шақырып, сырттағы Қарақалпақ представителерін шақырып, ортаға елімізге қуанып отырмыз. Құдайым ұсынысы жалғаса берсін. Мүбәрек Рамазан күндерінде 9 май еслеу һәм қадірлеу күнінде ел азаматының есленуі әлбетте өзіне жараса және бір мазмұн мәніш жәмлейді. Бүгін естелік атрапы гүлдерге бүркенді. Негізінде бұл орын әр күні осындай гүзалдыққа лайық. Пайтақтымыздағы Бердағ атындағы Қарақалпақ мемлекеттік академиялық музыкалы театры. Бұл әжайып орын бүгін ұсы елдің, ұсы халықтың айдын келешегіне негіз жаратқан перзенті Аллаяр Досназаровты еслеу кешесіне куә. Атамыздың 125 жылығын белгілеп өтті. Ел азаматларына, жоғары кеңеске, Қазақстанды жерлестеріміз әм келіп қатынасты. Ұсылардың барлығына қатты қуанып, Досназаровтар шаңырағы атынан барлығына мың-мың мәрте рахметлер айтамын. Театр фойесінде Досназаров хақында мағлұмат беруші, оның өмір жолы, халық үшін істеген мәртлігі, ерлігі, пұдайы қызметі жәмленген ілімі зерттеулерден ібарат материалдар, әдеби кітаптар көргізбесі орын алды. Аллаяр Досназаров һәм Қарақалпақстанның жаңа тарихы. Театрда өткелген республикалық ілімі-теориялық конференция міне осы атамада болды. Конференцияға үкімет ағзалары, сенаторлар, министрліклер, мәкеме һәм шөлкем башылары, нұранилер, сондай-ақ
Қоңыслас мамлекетлердегі Қарағалпақ мүлі мәдени орайлары уәкілері кең жәмечілік қатнасты. Дәслеп тарихи тұлға мамлекетлік әмсиаси ғайраткер. Қарағалпақстан мамлекетшілігін қайта тіклеуде ғреулі үлес қосқан қалқымыздың ардақлы перзенті Аллаяр Қораз ұлы Досназаровтың өмір жолы һәм іскерлігіне байланысты арнаулы сюжет қатнасушылар нәзеріне ұсынылды. Конференцияны Қарағалпақстан Республикасы Жоғарғы Кеңесі басылғының орынбасары Атабек Давлетов ашты һәм бас қарып барды. Бүгінгі күнде жәмиетіміздің барлық тарауларында іске асып атырған жұмыслар тарихи негізге ие болып, олар қалқымыздың бейбаха материалы һәм рухи мирасы, мәдениеті һәм тарихы ақындағы мағлұматларды кең насиетлауға, олардың тегарында жасларымызды тәрбиелау һәм бағдарлауға қаратылған. Солай екен тарихымызда өшпес із қалдырған жәмиетлік тұлғалар менен мемлекеттік қайраткерлерді еслеу һәм олардың халық мәпі үшін істеген істері келешек әулетті уатан сүйіп шілік сезімлерін күшейтуге қызмет етеді. Аллаяр Досназаровтың өмірі отан сүйішілік әм пыдайылық нышаны. Досназаровтың өмірі әм бейнет жолы хаққында жаңа мағлұматлар. Қарағалпақстан автоном облысының түзілуінде Аллаяр Досназаровтың ролі. Аллаяр Досназаровтың репрессияға ұшырауы әм ақлануы. Басқа да темаларда баянатлар жасалды. Елімізге белгілі жазушы шайырлар. Аллаяр Досназаровтың әулетлары. Сондай Қазақстан Республикасы Ақтау қаласындағы Аллаяр жолы Қарағалпақ мүлі мәдени ұрайы уәкілі сөзге шығып, бүгінгі күнде республикамызда ел азаматларының ісмін мәңгілестіру бағдарында сеніп атырған жұмысларға ітібар қаратты. Қарағалпақ мәдени ағзамызда бізде бір жүздіге де барып қалады. Осында жаңа мәдениет нелерінде өзіміздің ансамбльдерімізді, өзіміздің музыкаларымызды бәрін қойып, сол жерде бәріміз біргелікті қызмет жасап жатырмыз. Туылып өскен жеріміз ғой, Қарағалпаққа ресат жетпейді ғой, өзіміздің туылған жерімізге, мәдениетіне, адамгершілігімізге, өзімізге сай жақсы жер ғой бұл. Бұл жерден бізге көп болмайды. Өтті істер ұрас келмес ақылға, жанға батар қайры елде қалғаның. Орланып жарқырады жақында ойыңдағы ат басындай арманың. Аллаяр Досназаров Қарағалпақ мүлі сияси ғайраткерлерінің жарқын уәкілі. Оның тағдыры совет тоталитар бұйрықбазылық хакімшілік системасының зорлықларын басынан өткерген. Қоғылар менен репрессияға ұшыраған Қарағалпақстан халқыларының көп мыңлаған уәкілерінің тағдыры болып есапланады. Оның Қарағалпақстан тарихындағы оғада ахметлі рөлін тән ала отырып, кең жәмечілік әм әлеми орталық тарепнен тарихи рауажлану барысында шақыстың рөлін әм тұтқан орнын және де тереңірек анализлеу зәрілігі конференцияда айрықша атап өтілді. Демек, Аллаяр Досназаров әм оның ісілеген ісілері әулетлар қалбінде мәңгі жасап жаңарып бара береді.